Жыраулы төребей қып абайды, Махамбет пен ата жауын сабайды, Сәкен менен толтырады қуысын, Ілияс пен бір жыртығын жамайды. Дүрілдігін той боп жатыр жерімде, Әбділде отыр бір дастархан төрінде. Осы арада гәуһарың да інжу де, Осы арада күмісің де, зерің де. Бүгін айтып кешегі сөз жалғасын, Хамит отыр құрып алған малдасын. Шпегесін шипсып жұбанның асқар жатыр мүжіптайдың жамбасын. Ойға батсаң вәйім деген бір сүлік, бір бүйірде сырбай жатыр құр сұлық. Қуандыққа ұрсып қойып қалижан тағы да отыр өз-өзінен қырсығып. Ештеңе жоқ күрсінетін ақырып, елден бүккен жырың болса мәкірік. Ақыштап ағаларға шай құйып ханипасы отыр қымыз сапырып. Қуанышты көңілдерді нұр бөліп, бесігінде күлімдейді жыр бөбек. Тұрсын ханы, фәризасы, күләші, отау түккен өз алдына бір бөлік. Сыңғырлаған сұлу үн ғой керегі, еркеш оны моншағында айтер еді. Мен отырып қалжыңдасам қазақша, олжас оны орысшалап көреді. Жұмекені шылым шегіп далада, сөз берем деп іздейді оны тамада. Мұқағали мұңға батып, ал ғафу дәриғаны бір шырқамай қалама. Ақ отауға келген кезде гүл күріп, алда Әділбек бірдеңені бүлдіріп, қыз алдында сағи қыздай сызылып, Оспан хан жүр жеңгелерін күлдіріп. Құрбысымен қалжыңдасып тұманы, өте жаны үнсіз іштен тынады. Той үстіне тоқаш кіріп келгенде бір хрусталь түсіп кетіп сынады. Болса қылың аға жолын кес өтпе, бүгінді ойлап ертеңіңді есепте. Қайрат, Сәкен, Дүйсенбек пен Есенбай қызмет қып жүгіріп жүр есетке. Тау қойнауын баса берсін тас тұман, таң атқанша бір тынбайды жастыған. Қазақ жыры желпілдетіп түндікті естіледі алты қырдың